Достар, Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Рамазан, және менің қасымда Аян деген інім. Ол новый аккаунт ашты бүгін ғана ақ. Аян, амандасып кет. Сәлем, достар. Бүгін біз Аян енді бірінші рет ойнап тұр енді. Өмірінде бірінші рет ғана Free Fire ойнап тұр. Мен оны мәжбүрлеп, сөйтіп сөйтіп не Free Fire ойнайықшы дедік. Қазір, достар, маған біреу хабарласып жатыр. А, болды. Достар, біз міне, Аян деген інім міне рейтингқа уже, ай, ол левелі жетпейді, сондықтан классик ойнайтын болдық. Ал ендеше кеттік басталғанда. Міне, достар, уже ойын да басталды. Мен де Міне, болып басталдым. кетті, достар. Біреу хабарласып жатыр маған. Бірақ ол Міне, достар, видеомыз да басталды. Қазір Аян екеуміз қай жерге түссек болады екен? А, пикқа түспеймін, көк тобырға түсейік, көп адам. Біз қазір осы ойында топ 1 алып кетеміз деп үміттенемін. Сіздерге осы видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарияларыңызды жазып отырыңыздар. Оны может лайк басып, комментарияларыңызды жазып отырыңыздар және достар. Достар, мен сендерге бірдеңке айтып жіберейін. Бұл мен осы не каналымдағы ойындардан түсірген ең соңғы видеом болады. Сондықтан поддержать етіп, лайк басып, осы видеоға анау мынау істеп, сөйтіп комментарий жазып, лайк басып. Вот, третий уровень сразу тауып алғансың ғой. Ая, мені қорғай тұршы, мен қазір келемін. Мен дробаш алып алайын. Достар, біз айта кеткендей, біздің досым, біздің ағамыз ана жақта бар. Бұл жақта 10 секунд болмайды. Міне, достар. Достар, Мен де келдім уже. Е, мұнда оружие жатыр екен ғой, алып алмайсың ба? Ал оны. Алдым да уже. Автомат алған ғой. Кеттік, достар. Біз айта кеткендей, бұл жақта топ 1 алып аламыз деп сенемін. Ой, Фамас деген жаман мылтық қой. Достар, МК алайын ба әлде Скар ма? Конечно, Скар. Хедшот деп қойсын. Хедшот емес енді, достар. Рамош, алдыңғы. Ана алдына бір нәрсе шықты. Мен басталды ма? Басталды видео баяғыда. Достар, біз бұл жақта топтар алып кетеміз. Деп ойдамыз деп қойсын. Классикта енді топ бір алу деген енді ең қиын деп қойсаң, ең оңайы классик қой енді, достар. Менімен келісетін шығарсыңдар, иә? Достар, менімен де келісіңдер. Бірақ та классикта енді Сіздер менімен бірақ де та келісіңдер. Классическийда енді бір-ақ киллмен топ бір деген ол масқара ғой енді, иә, достар? Кеткенсің ғой, салып кеткенсің. Мынада бар екен. Менде петух бар. Е, ана жерде М4 бар еді ғой, мә. Не үшін алмадың? Есімнен шығып кетті. Мына жерлерде. Қайда? М40 бермеймін саған, менікі. Е, менікі. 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 Тапқан тапқандікі, ешкі баққандікі. Тапқан маған бер, ешкім өзің баға бер. Ешкімді бақпаймын мен. Е, Ая, мен қорғай тұршы, мен қазір келейін. Нені алсам болады? Достар, мне, конечно, Мачас. Достар, мен өзімнің Болды, достар, келдім. Классикта жеңіліп қалып, позорын шығарып жүрмейін енді. Иә. Қазір шығып қалмасын. МП 40-қа. Пуля деп қойсаң. МП-қа 12 000 доллар береміз. А, Alright. Неге Уа. түстің? Уә, кеттік, зонаға қаштық. Зона қасқа келе жатыр. Зона қасқа келе жатқан жоқ. Зона қасқа келе жатыр ғой. Зонаға кіріп кеттім ғой деп қойсаң. Зонаға кіріп кеткен жоқпын ғой. Армандамай Үстіне. ғой. Үстіне дей ма? Неге бір адам тапсам, өлтіремін. Қанша адам өлтірдің? Бір адам өлтірдің ба, достым? Классикада. Классикада. Классикада Достар. енді бір-ақ адам өлтірген енді Мені позор. қорғай тұр. Қорғай тұрам. Ана О, менде жақта стенка бар екен ғой. Мен жаңа ана жақта бір адам көрдім. Көрген жоқсың сен ешқандай адам. Айттым ғой, көрдім деп. Сен көрген жоқсың. Мен көрдім. Мистер Пропер тақырбас. Мені оны ешкім шақырмас. Әне Бірақ трапта, та- әне су. Бәсе, мына жерде тұр екен. Арбаңдамай полды жу, ұқтың ба? Арбаңдамай полды жу. Міне, достар, осында келдік. Аян да келді уже. Достар. Шкаработпен жүре берейік. Шкавороткамен. А біз қолмен жүгірейік. Жүгірген қол полезно ғой. Достар, на всякий случай жүгірген полезно. Міне, достар, бір адам қашып бара жатыр, кеттік. Достар, әне бір адам қашып. А, жоқ адам. А, міне адам екен ғой, бәсе. Мен атайын. Все, өлтірдім. Ол өлген жоқ қой. Болды, өлді. Өлген жоқ деймін мен саған, ей. Өлді дедім ба, өлді ғой. Өлген жоқ. А мен бір адамды тастадым. Бейшара, өлтіріп тастадым. Мә, М40-қа оқ тапсам болды ғой. О, таптым. А мен екі аптечка таптым. Не іздесең, іздемей ақ табылар деп қойған. Атам Бірақ қазақ. мен іздеп ақ. Скар, давай, сенің очередің келді енді. Мәссаған. Хедшот, достар, анау бір адам қашып бара жатқан бағана, иә? Иә. Әлі көрініп қалды ма маған? Достар, Әйтеуір бір адам көрген сияқты болдым анау жерден. Мен ана жақтан Пачинның жақтан. Мен көргем. Бірақ ол адам қашып бізден кетті. Достар. Боғын жеп кетті бізден. Ә, бәсе, міне тұр екен ғой. Қалай? Ох, Қашып кетті ма? Тұр артыңда. Мен Пистолетпен атам. Пистолетпен ғой. Пистолетпен ақ өлтірдім ғой. Жоқ, артыңнан біреу атып отыр. Өле бер. Сен маған керек емессің. Ах, екі адамсыңдар ма? Келіңдер. Адам! Мә, достар, позорым шашылды. Йо, классикада жеңіліп қалған. Ё-моё, хотя бы топ 10-ға да кірген жоқпын ғой. Йо, достар, позорым шашылды кәдімгідей. Классикада жеңіліп қалдым. Қанша килл? Мә, менде бес ақ килл. Ойлаңдаршы, достар. Мен ең көп киллім 30 килл. Мә, Достар, мә, достар. Ссылкасы в описанияда болады. Басыңға ал. Не айтып кеттің? Достар, осымен видеомыз аяқталады енді. Қош, сау болыңдар, достар.